Сондай-ақ, бұл қант диабетіне шалдыққандар да көбейген. Бұл туралы қауіпті дерттің алдын алу мақсатында акция ұйымдастырған нөмір 2-ші қалалық емхана дәрігерлері айтты. Емханаға тіркелген 46 мың тұрғынның 1064-і қант диабетімен ауырады екен. Шара аясында атыраулықтар экспресс-диагностика арқылы қан құрамындағы қант пен холестерин мөлшерін анықтады. Ал дәрігерлер дерттің алдын алу мақсатында кеңес берді. Ақ халаттылардың айтуынша, дұрыс тамақтану қандағы қант мөлшерін 20%-ға дейін төмендетеді. Ол үшін майлы тағамдар мен газды сусындардан аулақ болып, көкөністер мен жемістерді тұрақты пайдалану қажет. Сондай-ақ, әрбір тұрғын салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен тұрақты шұғылданса, дерттің алдын ала алады. Бүгінгі акцияның қант деңгейін тексеру 20 минут ішінде 50 адам тексерістен, қант деңгейін тексерістен өтілді. Соның ішінде 76 жастағы науқастың қант деңгейі 15,2-ге дейін көтерілген. Бірінші көмек көрсетілді. Осы акция арқылы халыққа жақсы жағдайлар жасалып жатыр. Мен өзімнің қантымды тексеріп, қант деңгейі өте қалыпты болды. Және де бұл арқылы біз дәрігерлерден консультация алдық.